Қазақстан бас прокуратурасы Тұран Әлем банк акционерлік қоғамның бұрынғы басқарма төрағасы Ержан Тәтішевтің өлімі бойынша тергеу жұмыстарының аяқталғанын хабарлады. Бұл істе банкирді өлтіруді ұйымдастырды деген бас тайып оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбіләзовке тағылып отыр. Прокуратура мәліметінше Әбіләзовтің ісі қылмыстық кодекстің 1997 жылғы редакциясының 28-96 баптары бойынша белгіленген атап айтсақ. Қылмыс жасауды ұйымдастырған немесе оның орындалуына басшылық жасаған топ болып алдын ала сөз байласу арқылы пайда табу мақсатымен жалданып, не қарақшылықпен, қорқытып алушылықпен, я бандитизммен ұштасқан жеке адамға қарсы қылмыс. Ресми мәлімет бойынша Әбіләзов бұдан өзге қосымша тергеу амалдарын жүргізу, я болмаса басқа да процессуалдық шешімдер қабылдау және істі алқа сотының қарауы туралы өтініш бере алады. Естеріңізге сала кетейік, 2004 жылы Ержан Тәтішев аңшылықта жолдастарымен жүргенде оқтиып қайтыс болды. Ол кезде бұл жағдайға жазатайым оқиға деген баға беріліп, банкирмен бірге болған кәсіпкер Мұратхан Тоқмәди бір жылға сотталып еді. 2017 жылы іс қайта қаралып, Тоқмәди Тәтішевті Тұран Әлем банкін иеленуді көздеген Мұхтар Әбіләзовтың тапсырысымен өлтірген мойындап, сот оны биылғы жылы 10,5 жылға соттады.